Қаладағы құрылыстың сын көтермейтінін шаһар әкімі Алтай Көлгінов те мойындады. Нұр Отан партиясының жиынында елорда басшысы бастаған жұмыс аяқсыз қалады деп құрылыс компанияларының жетекшілеріне шүйлікті. Айтулы отырыста ауланы абаттандыру, кіреберіске бейнебақылау камераларын орнату сынды жұмыстарды жырға айналдыратындарға қатысты жазаны күшейту туралы бастама да көтерілді. Дұрыс дейсіз бе? Тақырыпты таразылауға тырыстық. Өткен жылы Нұр-Сұлтан қаласында 140 көпқабатты тұрғын үй халық игілігіне берілген. Ал биыл 70 нысан бой көтеріп, тағы 280 тұрғын үй құрылысы жүргізілуде. Ғимараттың сапалы салынуы үшін құзырлы органдар бәріне бірдей бақылау жасайды. Тек әр мердігер компанияның өз есебі бар. Олар сападан гөрі санды жақсы көретін сыңайлы. Оған еменесікті қаққан елдің көптігі дәлел. Өткенде хабарға түсіріп кеткеннен кейін уже движение бар. Енді соны айтыр, аяқ асты жасамай, кәдімгі качественный дұрыстап жасаса, еңбегінің жемісін, оларда еңбегінің жемісін жасын. Бізде балармен далаға қорықпай балар шығарады. Тұрғындар тарапынан әкімдікке жыл басынан бері 40 мың арыз келіп түскен. Оның басым бөлігі абаттандыру жұмыстарына, үйдің қасбетін жөндеу, балалардың ойын алаңы мен жаяу жүргізушілер жолына қатысты. Осыны ескерген шаһар басшысы өзіне жүктелген міндеттен жалтарғандар мен жауапкершіліктен қашқандарды тәртіпке салуды тапсырды. Өкінішке орай кейбір осындай құрылыс компаниялар өзінің міндетін уақытылы атқармайды, орынды жасамайды. Сондықтан оған тиісті шара қолданамыз. Біріншіден ол жаңағы былай қара тізім дейді, жалпақ тілмен айтқан кезде чёрный список. Ол недобросовестный поставщик деген болады. Недобросовестный застройщик. Яғни ол алдағы уақытта сол кәсіппен айналысуға шектеу қойылады. Құрылысшы компания өзіне алған міндетті орындау керек. Қаражатты біз береміз ғой. Бірақ егер жұмыс жасамаса қалай бересің қаражатты? Осы жылдың өзінде елордада 4 құрылыс компаниясы лицензиясынан айырылды. Тағы 278 құрылыс субъектісі әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Енді бұл статистика тіптен еселенетін тәрізді. Көптеген жаңағы тапсырыс беруші тарапынан мүмкін ақшаны үнемдеу жағынан, мүмкін сапасыз материалды алғандықтан үйлерді кейбір жағдайларда бұзушылықтар шығуы мүмкін. Енді әр тұрғын ол өз ақшасына сатып алғандықтан міндеттемелерді сұрайды, неге мұндай неге дұрыс салынбаған деген сұрайды. Сондықтан осындай арыздар көп түседі. Тұрғын үйге қатысты сын ескертпелерді жауаптылар орындауға тиісті. Дегенмен әркім өзіне жүктелген міндетке немқұрайлы қарамаса, мұндай келеңсіздіктер де болмаса керек. Шағымдарды біздің басқарма мамандары шағым түскеннен кейін қараймыз. Қарағанда қалада құқықтық статистика және арнайы есеп алу комитетінің басқармасында, прокуратурада сонда тіркеп ғана орынға шығып тексеріс жүргіземіз. Тексеріс жүргізген кезде сол бұзушылықтар, арызда көрсетілген бұзушылықтар дәлелденген болса, соны біз соған қатысты ұйғарым шығарамыз, немесе нұсқама береміз, айыппұлдар салынады. Мұндай сапасы сын көтермейтін құрылыстың түр-түрін біз талай көрсеткенбіз. Шамамыз жеткенше тұрғындардың мәселелерін шешуге ықпал еткендей болдық. Мердігер компаниялардың халық үніне құлақ аспай, тек көксандықтан көрсетілгеннен кейін ғана әрекет ететіні өкінішті.